Ассалаумағалейкум, отандастар, достар, трейдерлер ордасына қош келіпсіздер. Жиі қойылатын сұрақтардың бірі YouTube каналындағы, яғни YouTube'дағы видеолардың сапасы өте нашар дейді. Сөзі де, цифры да көрінбейді дейді. Ол сапаны жақсартуға болады, бұл мәселені шешуге болады. Кез келген YouTube каналындағы видеоның астыңғы бөлігінде мінекей шестеренка тұр, иә, настройки деген тұр. Осы настройки дегенге басатын болсақ, бізде шығады скорость воспроизведения, субтитры және качество деген шығады, иә. Осы качество дегенге кіреміз. Сіздерде автонастройка бойынша 144p деген мен тұруы мүмкін. Төменгі сапада тұруы мүмкін, иә. Мінекей, көрдіңіздер ма? Сөздер де, цифрлар да көрінбейді. Бұны қайтадан настройкаға барып, качестводан сіздерде қайсысы тұруы мүмкін? 720p тұруы мүмкін, иә, құрылғыңызға немесе интернет байланысыңыз бойынша, иә, соған байланысты. Менде мысалға 1080p тұр, иә. Қазір 1080p-ге ауыстыратын болсам, мінекей, сапасы қандай жақсарды. Айырмашылығын байқаған шығарсыздар, иә, қандай болады. Және де смартфондарыңызда да сол YouTube каналындағы видеоның үстіне бассаңыздар, жоғары жақта, оң жағында үш нүкте шығады. Сол үш нүктеден качество дегенді тауып алып, сондай ең жоғарғы сапаға қойсаңыздар, видеоларыңыз сапалы болады.